Ана. Бүгін ағамның досы Аязбай ағаның анасы қайтыс болыпты деген SMS келді. Алла, алдынан жарылғасын деп көңіл айтып жаздық. Бір кезде группамыздағы үлкендеу біреуі: осы сол кісі Аязбайдың туған анасы емес, оны Аязбай шеше қып асырап алған демесі бар ма? Құлағымыз елең ете қалды. Бала асырап алғанды естігеніміз бар. Ана асырап алды дегенді естігеніміз осы болды. Сөйтсек, Аязбай ағаның әке шешесі ертерек қайтыс болып кеткен екен. Отбасының үлкені Аязбай ағаның өзінен кіші 7 ұл мен 2 қыздың ауыртпалығы мойнында екен. Содан Аяз аға жар құлағы жастыққа тимей, әке орнына әке, ана орнына ана болып, 17 мен 2 жас аралығында қалған бауырларының жағдайын жасап, зыр жүгіріп, жастайынан еңбекке араласқан екен. Таң атпай дүкенге бару, кір жуу, әйтеуір бітпейтін тірлік жас жігітке оңай тимесе де, бауырларын бүгінде жеткізді ғой, Аллаға шүкір. Бәрі үлкен ағаның алдын кесіп өтпейді бүгінде. Сондай жүгіріп жүрген күнінде дүкен алдында шемішке сатып отырған апаны үнемі көзі шалады. Бір күні дүкен ашпай сол жерде ұзақ тұрып қалады. Сол кезде әлгі апамен сөйлесіп қалады ғой ағамыз. Сөйтсе, апаның бала-шағасы жоқ, жалғызлықты кісі екен. Күнкөріс қамымен шемішке сатады екен. Содан 1-2 рет отын суын түсірісуге көмек берген Аяз аға апаны үйіне көшіріп алыпты. Содан әлгі артынан ерген ол қызды сол анасы екеуі өсіріп өндірді. Аяз ағадан бастап бәрі де апалап тұрады. Барлық баланың құдасын шақырды, қыз ұзатты, келін алды. Апам төредей боп сол үйдің сәнін келтіріп төрінде отырды. Немерелердің бәрін етегіне орап жүріп өсірді. Балалары өгей екенін өздері де ұмытып кетті. Сол апамыз 90-нан асып, Аяз ағаның қолында 46 жыл бақытты ғұмыр кешіп, балаларды да шексіз бақытқа бөлеп, қайтпас сапарға аттаныпты. Қазаға барған ағайын өгей деуге аузың бармайды. Ол қызы егіліп тұр деп келді. Жетімді жебей білген қайран ана, жатқан жайың жайлы болсын, жұмақтың төрі болсын. Артыңда қалған ол қызың ұмытпайды сізді. Әлеуметтік желіден алынды. Оқыған Гүлбибі Әбусайыл қызы.